армздар құрметті көрермендер, эфирде әлем чемпионат ойындарының апталық шолу. Алғашқы кездесу 14-ші маусым күні ашылу салтанатынан кейін турнир қожайындары Ресей құрамасы мен Сауд Арабиясы арасында өткен болады. Алғашқы кездесу Лужники стадионында өтті, және бұл матчта 5-0 есебімен Станислав Черчесовтың командасы жеңіп 3 ұпайға ие болды. Голдарды соққан ойыншылар Юрий Газинский кездесудің 12-ші минутында есеп ашса, одан кейін 43-ші минутта Роман Зобниннан пас алған Денис Черышев есепті 2-0-ге жеткізді. Және матчтың аяқталуына 20 минут қалған сәтте алаң қожайындары, турнир қожайындары Ресей құрама командасы 3 гол соғып, жалпы есепті 5-0-ге жеткізді. Тыңнан ойынға шыққан Артем Дзюба бұл матчтағы 3-ші голды соқты. Ал 4-ші голды Артем Дзюбаның пасынан кейін Вильярреал футбол клубының жартылай қорғаушысы Денис Черышев қақпаға тамаша соққы жасап, есеп 4-0-ге жеткізді. Және Денистің бұл матчтағы дублі болады. Кездесудің нүктесін ойынның 94-ші минутында Ресей құрама командасының үздік ойыншысы Александр Головин қойды. Айып нүктесінен тамаша соққы жасаған Александр Головин бұл ойынның тамаша нүктесін қойып, жанкүйерлерді керемет көңіл күйге бөледі. Сонымен А тобындағы алғашқы кездесу Ресей құрама командасының жеңісімен аяқталды 5-0. Бұл топтағы екінші матч Египет және Уругвай футбол құрама командалары арасында өткен болатын. Және бұл матчта екі командада өте шабылда ширақ көрінді, өте керемет матч өтті және тек қана бір гол соғылды. Ойынның 89-ші минутында Карлос Санчестің пасын тамаша қабылдаған Хосе Мария Хименес баспен қақпаға дәл соққы жасап, командасына жарқын жеңіс сыйлады. Есеп 1-0. Уругвай және Ресей құрама командалары А тобында көш басты. Санкт-Петербург қаласында өткен Марокко және Иран құрама командалары арасындағы кездесуде де бір гол ойын тағдырын шешіп кетті. Және Азиз Вухаддус өз қақпасына байқаусызда гол соғып алып, Иран құрама командасы бұл ойында 3 ұпайға ие болды. Және сол күннің тартысты кездесуі Португалия және Испания құрама командалары арасында өткен болатын. Және алғашқы гол әлем чемпионатындағы алғашқы пенальтиде дәл осы кездесуде болды. Матчтың бар болған 4-ші минутында Мадридтік Реалдың үздік ойыншысы португалиялықтардың капитаны Криштиану Роналду есепті матчтың бар болған 4-ші минутында ашқан болатын. Араға 20 минут салып Испания құрама командасының үздік шабуылшысы Диего Коста Рой Патрисиудың қақпасын кілтін тапты. Таразы бастен 1-1. Бірінші таймдағы соңғы голды тағы да Криштиану Роналду соқты. Әлемнің үздік қақпашыларының бірі Давид Дехея бұл жолы португалиялықтың соққысын сәтсіз қайтарды. Есеп 2-1, португалиялықтар тағы да бұл кездесуде алға шыққан болатын. Және екінші таймды Фернандо Руис Ерроның командасы сәтті бастады. Екінші тайм басталғаннан кейін 10 минут өткен соң Диего Коста кездесуде Роналду мен қоса дубль жасады. Ойында алғаш рет испаниялықтар есепте ойынның 58-ші минутында алға шықты. Аяғасынан допты қабылдаған Хосе Игнасио Начо алыстан тамаша жойқын соққы жасап, Рой Патрисиудың қақпасынан 3-ші мәрте саңылау тапты.
Матчтың аяқталар тұсында өз қақпаларының маңында Криштиану Роналдуға қарсы тәртіп бұзған Пике төреші тарапынан ескерту алды. Және Роналду соңғы минутта өз командашын маңызды гол соғып, табодағы есепті 3-3 өзгертті. Сонымен Сочидағы Фишт стадионында жеңімпазды анықталмады. Есеп 3-3, Португалия құрама командасы мен Испания 1-1 ұпайдан еншіледі. Әлем чемпионатындағы басты фавориттердің бірі Франция құрама командасы Австралиямен кездесті. Және бұл ойында әлем чемпионатында алғаш рет қолданылып жатқан VAR системасы үлкен рөл ойнады. Және алғашқы голды Антуан Гризман соқты. Антуан Гризманға қарсы австралиялықтар тәртіп бұзған кезде бірден төреші пенальти белгілемеген болатын. Және бейне қайталаудан кейін барып қана Мэтью Райанның қақпасына пенальти белгіледі. Екінші голды австралиялықтар матчтың 62-ші минутында соқты. Бұл жолы Барселона футбол клубының қорғаушысы Самуэль Умтити байқаусызда топты қолына тигізіп алды. Және төреші бұны бірден аңғарған болатын. Пенальтиден Майл Эдинак мүлт кеткен жоқ. Есеп осы пенальтиден кейін бірде бір өзгерді. Және жеңісті голды соққан Поль Погба болатын. Алайда қайта-қайта бейне қайталаудан кейін бұл голды французға емес, бұл голды Азиз Бехичтің еншісіне жазды. Яғни Азиз Бехич бұл матчта автогол соғып алды. Есеп 2-1, дәл осы Бехичтің голынан кейін Дидье Дешамның командасы маңызды 3 ұпайға ие болды. С топындағы екінші кездесу Перу және Дания командалар арасында өткен болатын, және бұл ойында да тек бір ғана гол ойын тағдырын шешіп кетті. Ал голдың авторы Лейпциг футбол клубының ойыншысы Юсуф Паульсен. Кристиан Эриксеннің пасынан кейін қақпашыдан айласын асырып, өз командасына керемет жеңіс сыйлады. Сонымен бұл топта француздар мен даниялықтар 3-3 ұпаймен көш басында, ал Австралия мен Перу болса, екінші ойында жеңіске жетуге тырысып көрмек. Ойынның соңғы минутында Ресей жұртшылығына жақсы таныс Фарфан есепті теңестіретін керемет мүмкіндіктерге ие болған болатын. Бірде қақпаға дәл көздей алмай жатса, бірде қақпашыдан айласын асыра алмай жатты. Қорытынды есеп 1-0, Дания бұл кездесуде жеңіске жетті. Аргентина-Исландия арасындағы матч Мәскеуде өткен болатын. Және бұл кездесудегі алғашқы голды Манчестер Сити футбол клубының шабуылшысы Серхио Агуэра ойынның 19-ші минутында соқты. Алайда қуаныш көпке созылмады. 4 минуттан соң Альфред Финбогассон кездесудегі екінші голды соғып, командасына маңызды бір ұпай сыйлады. Хорхе Сан-Паулидің командасы бұл ойында 3 ұпай алуға толықтай мүмкіндікке ие болған. Алайда Леонель Месси пенальтиді сәтсіз орындап, ол мүмкіндіктен айырылып қалды. Д тобындағы екінші кездесу Калининград қаласында өткен болатын. Хорватия мен Нигерия құрама командалары өте тартысты кездесу өткізді.
Және бұл матчтағы алғашқы голды Златко Даличтің командасы соқты. Алайда бұл ойында да нигериялықтар өз қақпасына гол соғып алды. Аджанекаро Этебо ойының 32-ші минутында қарсыласқа тосқауыл қойым деп жүріп, байқаусыда өз командасын қиын жағдайға алып келді. Ал 71-ші минутта Лука Модрич пенальтиді өте тамаша орындап, матчтың керемет нүктесін қойды. Есеп 2-0, Хорватия 3 ұпайға ие болды. Тарсты кездесулердің бірі Лужники стадионында өткен болатын. Әлем чемпиондары Германия қарқыны күшті Мексикамен кездесті. Және ойынның 35-ші минутында Хавер Эрнандестің пасынан кейін Ирвин Лосано бұл ойындағы алғашқы және жалғыз жеңісті голды соғып, Мексикаға 3 ұпай сыйлады. Ал әлем чемпиондары Яхим Левтің шәкірттері бірінші кездесулерін сәтсіз бастады. Самара аренадағы тартысты кездесу, Самара аренаға жиналған жанкүйерлер Коста-Рика Сербия арасындағы ойынды тамашалады. Бұл кездесуде де тек қана жалғыз гол Сербия командасына жеңіс алып келді. Және голдың авторы Рома футбол клубының қорғаушысы Александр Каларов. Ойының 56-ші минутында Каларов мадридтік Реалдың қақпашысы Кейлор Навасты қапы қалдырып, өз командасына маңызды 3 ұпай сыйлады. Ал костарикалықтар қанша тырысқанымен, қанша шабуылдағанымен таразы басын теңестіре алмады. Керісінше есепте сілейтін мүмкіндік Сербия командасының ойыншыларында бірнеше рет болды. Бірақ екінші голды соғу Младен Кристайчтың командасының қолынан келмеді. Қорытынды есеп 1-0. Сербиялықтарда 3 ұпайды, 3 ұпай алып бірінші турды өте сәтті бастады. Көпшілік күткен тартысты кездесу Ростов аренада өтті. Бразилия Швейцариясындағы кездесу 1-1 есебімен тең аяқталды. Бұл ойында әлем чемпионатындағы үздік голдардың бірін Барселонаның ойыншысы, Бразилия құрама командасының шабуылшысы Филипе Каутиньо соқты. Бұл кездесуде көпшілік жанкүйерлер, көп спорт сарапшы мамандар бразилиялықтардың жеңіске жететіндігіне еш күмән келтірмеген болатын. Алайда Владимир Петковичтің командасы ойынның 50-ші минутында таразбасы теңестіріп кетті. Голдың авторы Стивен Цубе. Ойын 1-1, екі команда 1-1 ұпайға ие болды. Осымен құрметті көрермендер, апталық шоуымыз аяқталды. Сіздермен бірге болған ерсін ерік, әлем чемпионат ойындарын өткізіп алмаңыздар. Сау сәлеметте болыңыздар.